Так, рабочий визамен фирмаға барып жүрміз, әлі сол жетеді дейді. Я білем, брат, көп адам келет, Алтай барат, коридор, қазір коридор 4 ай ғой, бұрын 6 ай еді ғой. Көп адамдар енді Алтай келет, Алтай демалып қайтады, қайттан Алтай келет, сөйтіп жүрген. Ол үйті андайда, біреуіне одобрение беріп қалуы мүмкін, екінші рет келуге біреуіне вообще бермей қалады да. И бұяқта көбінесе қалатындар чисто андай қарызға уже батып кеткен, терет нечего адамдар ғой. Давай до конца ма, до конца дейді да, қалады да, ары қарай ұра береді ғой. Қиын болады, түсінемін, біраз уақыт семьяны көрмеу, үйді көрмеу. Но көбінесе осы вариант негізі дұрыс, келіп, кетіп, келіп, кетіп жүрген, ол вообще вариант, күшті вариант. А біздер уже степ алып, уже потом вообще келмейтіндей состояниеде кетейін деп тұр қой. Иншалла, Қазақстанда жатпаймыз, болды тасташ құрсыншы, Англиясы құрсын деп. Негізінде мен Лондонда қалудың себептерінің бірі ол кредит болды да, короче. 6 айға келдім, қазір обратно қайтып келді. Кредиттер уже, счеттар жауып қалды менде. 6 айдың ішінде мен өзім кредиттерім жауып үлгермедім, короче. Қазақстанға шығатын кезде временно ашып алған маңдай, запрет на выезд ше. И сөйтіп Лондонға келгенде қайттан 3 айдан кейін ол жабылды, короче. Мен төлеп үлгермедім, счеттарым бәрі қайттан жабылды, запрет на выезд деп тағы да шықты. Сонымен 6 ай уақыт өтті, мен қайтқанда ертең Қазақстанда ана қалған сумманы шығару мүмкін емес дедім да. Қалдым ғой, амал жоқ. Өткені анау кредиттермен қайттан бері қарай шығуды айтса сен, амал жоқ, сөйтіп қалып қоясың сондай случайлармен. А так, счетың бәрі чисты, кәдімгідей жүрсең, 6 ай келіп, 6 ай кетіп жүргенге не жетсін, отбасыңды көріп, конечно, не азабын десе, 3 жылдап, 2 жылдап отбасын көрмей жұмыс жасаған деген. Сондай себептермен көбісі қалады ғой енді.